Сәлем, достар! Қырық сұрақ бүгін бізде қонақта Мага. Негізі шынымен метисің ба? Негізінде, иә. Формат өзгере ма сендерде? Болды ғой, халыққа беретін нәрсе түсірсеңдер. Алматыда қайда тұрдың? Кішкене не екен да? Геймасында екен да? Мен білмегенмін. Сол мен бірге жүре, ән қайтып шай ішеміз отырушы. Өзіңе қандай қасиетің ұнамайды? Я Мага басты істеймін, мақсатым кет. Бірдеңе де кейін келесі болып қалып. Өзімнің зиянды әдеттерім бар. Темекі шегемін. Иногда пиво ішіп тұрамын. Кім арақ ішіп кетті? Сәлем, достар! Қырық сұрақ бүгін бізде қонақта Мага. Қалайсыздар? Амансыздар? Келіп аласың сұрап. Мага, шын есімің кім? Мағжан. Қайдансың? Мен негізі Алматы облысы Панфилов ауданы Жаркент қаласы қазіргі Атамекен деген ауылданмын ғой. Қытайға 10 километр жер, 7 километр жер ма сондай. Жап-жақын ба Қытай? Қытайға почти кіріп шығып жүре бересің ғой. Сен енді барлығы білет, ату құрамасы, одан кейін интернетте жақсы қаралым жинаған, тез танымалдыға келген сендерге байгайс. Иә, иә. Жобарнасы. Қазір футболкаңда да жазылып тұр ғой. Метисің ба? Негізі шынымен метисің ба? Негізінде, иә. Әкем қазақ, шешем кореянка, мен домбырам. Қателес қосай. Жоқ, ешқандай метис емеспін. Таза қазақпын. Ешқандай бір ұлттың қаны жоқ. Таза қазақпын ғой. Бір сценарий сондай болып қалды. Ойнату керек болды. Сол бір мимиканы сол бір отырғышты көрсету керек болды да. Сол метис деген шығып кетті сөйтіп. Қайдан шықты? Ұзақ негізі ол ше. Мен универде оқып жүрген кезімде бір дос балам болды. Енді атын айтпай қояйын. Сонымен дайындай беретін ғой, короче. Ауылдан келгенмін да мен андай енді қап қарамыз ғой. Әлі де сондай ғой, кішкене көзің ашылады ғой, ауыл қалаға келсең. Анау біледі да, өзі андай модельный агентствода істейтін бала сияқты да. Суға жүзетіндер сияқты денесі андай четкий бала да. Күшті киініп алады, бірақ істемейді еш жерде. Мысалы универде енді кішкене қыздар қарайды, енді түрі былай жақсы жігіт еді да. Қыздар анадан андай модельный агентство істейсің ба десе жоқ дейді да, мә саған істеу керек қой десе жоқ деп жаңағыдай өзінше болады да, короче сол мені ертіп алады жанына, күніге ертіп алады да. Сабақтан жаяу қайтамыз, сөйтіп маған үйретеді, короче. Не үйретеді? Қыздармен сөйлесу керек үйретеді, короче. Мен соны тыңдап жүре беремін ше, адам жақсы тыңдай аламын негізі ше. Мага, короче, қыз бала сені шақырғанда прямой полный бұрыл и бұрылып алғаннан кейін сөйле дейді да, андай бұрыласың, короче әу деп ше, андай жатады енді ғой, сөйтіп үйрете береді, короче. И сөйтіп андай сабақта отырсаң да аудиторияда төрт группа отырып қалатын кез болды. Атуды оқығанмын негізі, қыздар көп қой бізде, 85% оқитын. Сонда сабаққа кешігіп кіреміз дейді, короче. Кешігіп кіреді да бүйтіп ана есіктен қарайды, мына лекционный залда адамдар көп отырады ғой. И кіреді да бүйтіп қарап тұрады андай жеп ше, деп ана қыздар қарап қалады дейді да, ана қыз жанына кетіп қалады, короче ше. Үйрете береді маған күніге ше, сөйлесіп дауыс жасап ал дейді да андай. Сен мысалы просто сөйлесе ма, сен былай сөйлесең да ауа жұтып алады деп привет деп ше, андай қатты кіреді. Сөйтіп сценарий жазып отыр, біздің команда байгастағы атудың балалары бәрі біледі да енді оқыған. Сондай бір жынды бар еді ғой деймін ғой, короче үйрете беретін дейді да. Давай соның мимикасын, соның айтқан әңгімелерін тығайық дедік та. Сөйтіп метисім мен брат деп андай түр жасап сол күні істеп жүрген, сөйтіп шығып кеткен нәрсе негізі. Байгайс қалай басталды? Байгайс негізі не үшін байгайс? Вообще андай болды басында, бұл нәрсе мен негізі біздің балалардан бөлек басталған едім да. Мен атудың студент квнщик балаларымен бастағанмын. До этого бірге істеп көрдік, үйттік бүйттік, енді бір бұйырмаған нәрсе болды. Кейін балалармен бастап көрдік, енді студент балалары полигонмен түбінде білдім, олар до конца бармайтын. Сөйтіп өзіміздің балаларға звондадым, жігіттер көріп жатсыңдар, 3600 просмотр бірақ бір аптада, и 112 подписчик, 118 ба сондай. Настроение жоқ, балалар келді, ақылдастық, айттым да давай жігіттер осындай бір 6 айға план құрайық, осылайша өстейік өстейік дедік та. Каналдың атын қойып қойғанмын уже до этого. Не үшін? Мен қойғанда балалармен ақылдастық. Байгайс болсын, давай байғұс деп оқылады ғой деп. Бізде ақша жоқ қой ешқайсымызда. Бір байғұс деп оқитындар байғұс деп оқиды, байгайс дейтіндер байгайс деп оқиды. Сондай сондай деп қоя салдық, кейін балалар қосылды. Аяқ асты екіншісінде пародия түсірдік.
5-30 қызып атқан кез ғой. Сөйтті пародия түсіріп кетті, яғни нормально кетті да. Уже 5000 подписчик болды. Сөйтті тоқтамау керек болды. 100000-ға жету керек, кнопка алу керек, кнопка алу керек. Сөйтті жүре бердік, жүз қарасақ қазір 245000, 250000-ға жақындап қалды. Өз үлкен сериалдар түсіре бастадық. Пайди, бір жылдың ішінде әжептәуір нәрсе сияқты ол, бір жылда соң, бір жылға жетпей де сондай бірдеңе жетіп алдық. Енді оның бәрі до этого бір КВН-іміздің басқа біреудің бір проекттеріне эпизодқа түскенге әйтеу өзінің бір жемісі шығар деп ойладық та. Может, бізге сол баяғыда қалаған уақытымызда бересіса, біз ондай нәрсені көтере алмай қазір, может, басқаша қуып кететін бе. Одан кейін районулар шықты, жаңағы Спайдермендер, одан кейін сериал шыға бастады. Иә. То есть формат өзгере ма сендерде? Жоқ, андай болып кетті. Көбісі күлкі ғой енді, в основном халық керек, күлкі керек, халтура кейбір адамдар болды, адекватный адамдар, типа болды ғой, халыққа беретін нәрсе түсірсеңдер, осындай дегеннен кейін, осындай пирамида кіріп кеткен дос балалар болды, соның жалғастың идеясы болды командада, давай осындай нәрсе түсірейік. Давай, давай дедік. Да, түсіріп тастық бір айда. Съемкасы қиын ғой, біз ондай көрмегенбіз ғой, енді өзің сериал выборка дейтін болады ғой, бір түсіре саласың. Сондаймен түсірдік, енді қиындықпен өтті, бірақ просмотр жағынан сәл аз. Неге? Өйткені прикол андай бір әзіл ештеңе жоқ. Драматургия, драма болып кетті, содан кейін ба деп ойлаймын. Енді қайтадан пирамида, бірақ ауыл жайлы комедия түсіріп тастадық тоже. Шығады, сол арнаға шығады. Иә, өзімізге шығады. И ол шығам дегенше бір пародия түсіретін шығармыз. Жумонг деп отырық. Жумонгтар. Жумонгтар ғой. Жумонг түсіреміз деп планда отырық. Бұйырса осы айдың соңында түсіріп тастаймыз. Мага, отбасың жайлы. Не жұмыс жасайды ата-анаң? Неше адамсыңдар? Бізде 4 баламыз үйде. Әпкем бар, тұрмыста ағам бар, әйелім, мен, сосын қарындасым бар. Мама ағылшыннан сабақ береді, ағылшын тілінен. Батя өзінің бір жұмыстары бар, былай-былай енді. Тоже ауылдың тірлігі ғой. Су бөледі, жаңағы ауылда бір егістіктерге, сондай жерлерде жұмыс істейді. Қарапайым отбасымыз, сондай нәрселер. Алматыға қашан келдің? Алматыға 2013-те келген, оқуға келдім. Сөйтіп қалып кеттім ғой, платно оқыдым. Сөйтіп оқудың ақшасын өзім төледім. Жұмыс істеген студенттік өмір ғой әйтеуір. Қайда жұмыс жасадың? KFC-де істеген. Алғашқы жұмысым сол болды. Гоголя, Пушкинадағы. Ана 28 Панфиловский парктің жанында. Харистің жанында сода істедім. Сөйтіп жүрдім. Андай жарты еттім крылышке. Ана қолым бәрі шырам ғой мына жерлерім, содан қақ кеткен ғой. Крылышке жарты етесің, сөйтіп жүре бердім, кассаға шықтым, сөйтіп 5 ресторанда істеп шықтым, менің Алматыдағы KFC-дің. Сосын Павлодарда открытиясына бардым, бір ресторанның ашуға көмектесіп жақта орыстар ғой, таза орыстар ғой жерде енді. Соларға үйретуге барғанбыз, бір ауыз орысша білмейміз ғой. Барып, да, қате істеп отырса, да, түсіндіре алмайсың да мынаған. Да, лучше так деп өзің істей саласың да, короче. Сөйтіп істедім, сонымен енді шығып кеттім ол жақтан. Басқа қандай жұмыс істедің? Официант болып істедім. Официант болғанда да басында официанттың помощнигі болып істедім, Райнер ыдыстас дейтін ше. Мен тасып істеп жүре береді екенмін, андай вообще қарамай ше. Кішкене демалып қойып істейді, біреулер андай өтіріктен бір жаққа шығып кетеді. Сөйтіп ол жақта істедім. Диплом алатын жылы 4-ші курсымда бітірдім, сосын магистратура түсіп аграрныйға. Грантқа түстім енді оған. Сөйтіп магистратура оқу жүріп, колледжде жұмыс істедім, атудың. Ол жақта жастар кеңесінің жетекші маманы бір жыл жұмыс істедім. Жылға секілді. Кім? Жылға секілді. Иә, мен бір жыл істедім, мен всегда мен істеп кеткен жерден жалғасты, жұмысқа кіргізіп кетемін, артымнан осы бір айтқам. Ол кіреді, 2-3 күн істеп жоқ болып кетеді, короче, мен өзім таппай қаламын да. Сол KFC-ға бір рет кіргізіп қойдым. Есентай болды. Иә, KFC-да мен айттым, жұмыс істеу керек па, анау. Давай кірейік, Есентайға кіре. Мен ол кезде шығып кеткем, мен танимын ол жақтағылар дәл. Сөйтті, мен кинопаркке жұмысқа кіріп кеттім сол жерде, типа билет па, бірдеңе сататынымды білмеймін ғой мен вообще. Сөйтіп сол жақта істеп жүрдім, жалғыз кіргізіп қойдым. Сосын барамын, айтып отырмын, жақсы нормально ма деймін. Да, нормально, крылышки жеп жүрмін дейді да, мен айтамын, ей, жемейді деймін да, тығылып жеп жүре береді екен да ол. Сөйтіп жүрді 2 күн ба істеді, екеуміз екі жақта тұрамыз ғой. Бір күн маған директорымыз қандай жұмысқа барса, маған қалайсың, досың қайда ана? Жұмысқа келмедің ба? Десем, білмеймін ғой, қанша болды сонда, таппай жатыр уже 2-3 күн болды дейді. Сөйтіп жалғасқа сонда, жалғас қай жақтасың десем, Тараздамын дейді. Жындысың ба десем, үйге кетіп қалдым дейді. Жұмысшы десем, істемеймін болды дейді. Ескертсе енді істемейтін болсаң. Сөйтіп бір 3-4 жерден жұмыстан шығып кетті. Сөйтіп соңында осы колледжде достойно істеп кетті.
Брайанды достойны болғанда, тоже чуть-чуть мұғалімдер мен нетіп оқыған, мінез сәл қиынды. Сөйтіп ерегесіп төбелесіп шығып кеткен жұмыс там. Сондай нәрсе. Алматыда қайда тұрдың? Алматыда бірінші Ташкентский момышында сестралармен квартирада тұрдым. Ойықтан шығып кетті, Сейфуллина, Мих поселкіда квартирада тұрдым. Кімдермен? Сен, мен білемін енді. Примерно, таныстармен тұрдым, үйттім, үйттім. В общем, таныстарда мен шаршадым, және айту керек, үйреніп қаласын. Сестраң болсын, ағаң болсын, айту бір керегіңді алып бере берді. Бірінші рет өзім бөлек шығып көрдім, мен КВМ болатыр университетте, КВМ бітеді, кәдімгі жарты, бабычық тағып шығып аламыз, ондай қудырдым. Ойын бітеді, андай бір машинасы бар адам құсап шығамын да мен сыртқа шығып, әр өзі білдірмейсің ғой енді, айтып іште бір тәкаппарлық бар, не үшін? Андай бітіп шығып жан жаққа қарап, жақсы ойнадым деп, рахмет деп ше. Сөз шығып баратын жер жоқ қой кешкісі. Сол жаңа мен ана дайындайтын жігіт бар оны, красавчик ше. Бітетін. Сол короче, мен бір қыздармен танысып қойдым, бір КВН ойнадық бірге. Мен бір қызбен танысып қойдым там. Да, клубтан алып кету керек там, нормально бай деп бүйтіп андай ше короче жарайды соңы как раз жігіттер іздеп жатыр тұратын да посмотрим деп короче бір бәле айтады қыздар тұр ғой жақта давай давай деп отырып бардық бір клубқа ма бір жерге барып бір қыз отырды олар көрмейтін шығар енді айта берейінші сөйтеді короче дос бала машинасында отырмыз дос бала отыр и алдында типа сол красавчик отыр артында мен сол жанында көшетін тағы дос балам бар жаңатаске сол отыр мына жағына сол қыз келіп отырды короче е қалайсыңдар деп андай күшті қыз да андай приятный көшенің қызы екені көрініп тұр да бүйтіп қойған давай давай деп сөйлесіп үйіне бардық ұзақ әңгіме айта берейін ба короче үйге кіреміз үйге кірсек бір 13 райондағыдай отыр ғой бір қыз ше аты кім еді бірдеңе дейді ультиматумдап шашпен тая тая ма сол ұқсап отыр ғой мынандай шорты топик киіп алған қап қара татуировка қолдан бар бүйтіп рамен жеп отыр ғой короче ана кадр енді мощный ше естен кіргендей телевизор қарап бүйтіп отыр да амандасып ек рекетердағыдай амандасты володя дейтін бар володя дейтін жері ше тура сол ұқсап амандасты ғой атын айтпай ақ қояйын примерно айта берейін дана деді ғой короче дану дейміз жақсы деп да жігіттер комната таңдай беріңді қайсың тұрасыңдар деп күшті болып жүр маған қыздармен тұрған бірінші қызық болып тұр да енді дегенім сол еді мына есіктен бар ғой құдай тұр ғой менен қазіргі менен екеу шығатын мынандай сақалды жігіт шығады ғой короче қалай жағдай деп бүйтіп ше андай қолды қысып ше ебай қайда келдім мен деп тұрмын ғой ақша берші дейді ғой қыздарға короче шошып тұрмын мына жақтан аппақ келвин клейн андай жүрек трусы киіп алған бір жігіт шығады ғой сақалы жіп жіңішке ше мынандай бүйтіп пивасын ұстап ше бүйтіп бәлі не болады не болды үйде бі сөйтемін жігіттер нормально былай кетеді бірдеңе бірдеңе деді немен кіріп кеттім неге ана комнатаны таңдадым үлкен комната дедім кірдім ана дос бала айтамын ғой красавчик еп басын сыйма қайқа келдім да мен нормально нормально баяғыдан танисың ба десем да конечно деп ше андай бой бермейді түр айтып тұр да бірақ дұрыс танымайтын ана қыз ше жарайды деп жаттым ертең сол кифседа істеп жүрген уақыт мен болды ертең жұмыс жатып ұйықтайын деп жатқан сол екі жарымда бір шыңғырған дауыс шығады ғой короче бір қызым еба деп ана есік бір бірімізге қарап тұрады да ана жақтан шыңғырған дауыс шығып жатыр е дос баланы айтамын тұршы жүрші барайықшы не болды барып кірсем ана қыз таяқ жеген балалардан бағана дәулерден ана жаңағы келвин клейн киіп алған қалып жатыр судорог ұстап бүйтіп еп не болып жатыр ана қыз хайбай короче ана екеуі жоқ болып кетті кейін сөйтсек екеуі бір не то жүретін жігіттер екен да олар жоқ болып кетті мен кейін солармен бірге тұрамын дос болып кетеміз короче үйде кейін білсем ана жігіт кішкене не екен да гей ма сондай екен да мен білмегенмін сонымен бірге жүреміз әңгіме шай ішеміз отырып ше сөйтіп жүрді сондай нәрселер болды ол жақтан кеттім ол бір береке әкелетін жүріс болмады мен білген жоқпын ғой енді басында кім біледі ондай нәрсені уже мен берекесіздене бастадым да құдай шығарып алу керек болды ма сол жақта мен резко ана миым тық етіп алады да мен болды кеттім тұрмаймын деймін да кетіп қаламын сөйтіп абай правда дос балалармен тұрдым ол жақта да мықты жігіттер болды андай клубтарға қарайтын жігіттермен тұрғанмын ол жақта жүрдім кейін тағы бір жерге дос балалардың жанына квартираға шығып кеттім соңында төртінші курста общагаға шықтым ғой короче болмай кетті жұмыстың бәрін тастадым уже диплом алу керек общежитияда тұрдық балалармен осы команданың балаларымен тұрдық
И оқу бітірдік, магистрада түстім, резк басқа квартира шығып кеттім. Чисто квартира ауыстырдым, өтірік айтпасам бір ұмытпасам керек, бір 20 шақты ма квартира ауыстырған шығар. А, осып жүре бересің, жүре бересің. Қазір шүкір, үй жоқ, бірақ квартира тұрып отыр. Қазір енді жақсы. Неше төлейсіңдер айына? Төлегенде мен бастығым үйінде тұрамын қазір. Университеттегі проректорым өзі үй бөлек тұр да, екінші үй. Мен айтқан, мен ақшасын төлеп тұра берейін, енді полюм бекер тұрғы деймін да. Сөйтіп айттым, ақшасын төлемей қой, пока нормально, аяғыңа тұрып алғанша, осы жылдың соңына дейін бір пландарын реттеп алғанша тұра бер деп. Сөйтіп бір жанашырлық білдірді, бастығым жасай берсін. Мен сізге әрқашан да рахмет айтамын, Дилера ханым, аман болыңызшы, маған беріңізші үйіңізді. Сондай нәрселер қазір. Маған, енді өзіңді айттың, кішкене қиналдыңдар, енді аяққа тұрып келе жатсыңдар. КВН-де бір жақсы рельске тұрып, YouTube-тарыңда қазір танымалдық барлық келе жатыр. Қалай ойлайсың, соның барлығы ненің арқасы? Бәрі оның бәрі негізі құдай ғой, әйтеуір береді ғой, бірақ бір жағынан беріп отса, бір жағынан алуы мүмкін да. Сондықтан ровно жүру керек қой негізі, артық баспай, артық сөйлемей, кішкене ауырқамай. Негізі ниет сияқты команданың ішінде мақсатта қойған. Мысалға КВН ойнағанда да любой КВН-шіктің ойы бір белгілі бір дәрежеге жетіп, жайдарманды либо чемпион болып, либо жайдарманның өзіне керегін алып, сонда бір проектке түсу болмаса бір автор болып кетуі деген сияқты нәрсе да. И біз бастаған кезімізде автор болып бастаймыз дедік. Типа жайдарман ойнап жүрік, өзі 2015-те бастадық, 16-та суперлиганы алдық Алматының. Алған кезімізде 2016-та біз бас проға жұмысқа кірдік. Кіргенде қалай шақырды бізді авторский составына. Мен, Жалғас, Ғани үшеуміз бардық. Бірінші рет барып Еркебұлан Мырзабекпен Марат Оралғазинді көреміз, офистарына барамыз. Ноутбук ештеңе жоқ, тұратын жеріміз жоқ ол кезде тоже. Еші бишар екен ғой мені. Сөйтеді да жолықтық, бірінші рет көріп тұрмыз, бір сценарий беріп, бірдеңе жазуға қарап тұрмыз. Біз эталон ғой, біз үшін жайдарманшылар үшін қарап отырмыз. Ой, кішкене сөйтеміз, сынып қаламыз да, іште бармай қоямыз басып қойға. Типа дәрмешім бар. Біздің деңгей емес екен деп. Иә, біздікі емес әлі деп. Сөйттік авторский сазды кішкене бірдеңелер жазып көрдім, бір кісілермен совместно бірдеңе істеп көрдік, эпизодқа бардық, үйттік бүйтік жүрдік. И кейін түсіндің да, что сен жайдарма ойнау үшін бірдеңесің, не үшін сен біреудің проектісіне түсу үшін ба сонда? Или ол саған лицо бермейді ғой, өзің дүниең болмағаннан кейін дедік та. Давай өз-өзімізге жұмыс істейік. План енді кішкене лицо істеу, осымен ақша тауып көру, оның бәрі енді жаймен-жаймен болады, Аллаға шүкір. Енді бір әйтеуір 5 жылда болсын бір большой кино өзіміз бір көру да енді. 5 жыл, 10 жыл шығар енді ары кетсе. Полнометражды үлкен кино. Полный сондай ой болып тұр, соған қарай жұмыс істеп жатырмыз. Ниет сол. Енді осы жылы жайдарманды алсақ, сонымен болды. Мақсатымыз сол болып тұр, осы салада кетейік та қанса деп. Қазір ақша келіп жатыр ма? Ақша, иә, жақсы, шүкіршілік. Бір күнде ең көп неше теңге таптың? 78 миллион ба деп, артық сөйлеп қойсаң. Білмеймін, бір күнде болғанда қалай, андай рекламаның бірдеңе ақшасы түсіп қалған кездері болды. Подряд бір аптада общий суммада бір 600 мың ба 700 мың тапқан кез болды, бір 10 күнде ма сондай. Ол маған өзіме әжептәуір не болды да андай. Бірінші өзіңнің істеген нәрсеңнен тапқан ақшам болды да бұл менің. Рекламасына түстік, бірдеңе істедік, ана жақта реклама кетті, мына жақтан әйтеуір сөйтіп сондай әрқайсымыз команда бойынша бәріміз сондай ақша алып шықтық. Одан мотивация пайда болды, значит мынамен дальше ақша табуға болады. Өйткені біз бір тиынсыз бастадық та бұл нәрсені. Дайын университеттің камерасымен, дайын локациясымен сөйтіп түсіріп жүре бердік. Бізде особо шығын болған жоқ. Наоборот, өзімізге кіріс келе бастады да. Енді ақша түскен сайын, кішкене серьезный нәрселерге ақша шығарып, мысалға бір профессиональный адамдарға түсіртіп, сондай нәрселер болды. Ақша былай табуға болады. Ақшаны көп неге құртасың? Депозитке салып үйге. Қазір алдыға қойған мақсат не алмау? Үй алу, иә. Үйдегілерге көмектесесің ба? Үйдегілерге көмектескенде мен көмектеспеймін үйдегілерге. Үйдегілерде андай нәрсе бар, мен сол нәрсеге қуанамын. Мысалы кейбір дос балалар бар, мысалы басқа Шымкент, Тараз, Қызылорда болсын, енді көп қой енді. Үйіндегілер звондайды, ақшасы жүрсің, бірдеңе дейді да. И мен олар түскен ақшасында сала беретін негізі. Мен даже өзіміздің командаңда балалар сондай болды, мен айтамын, алып қалсай өзіңе деймін да, бір 5-10 мың теңге тамақ ішеміз, бірдеңе қыламыз, кішкене киім ал енді өзіңе керек, студент кезде болсын, басқа болсын. А бізден ауырып үйдегілер звондайды маған. Ақшаң бар ма? Бәрі нормально, ақша салып жүреді маған. Сен сыртта жүрсің, қазір ештеңеден қиналма.
біз нечего деп ше. Сөйтіп ақша салып жүрді. Қазір де мысалы бит көмектесіп жатыр үй алуға. Тағы кішкене біз егінді ретте алайық. Бір екі бір қарыздар бар, соны жауапсақ, сосын дальше біз сала береміз. Осы айпа өзің сала тұр. Осындай осындай деп сол жағынан көмектеседі. Сол жағына риза боламын. Негізі мен істеп жатқан нәрсеме никогда үйдегілер бір не жаман көзбен қараған емес. Хотя мен көрмеген шығар, даже байғасы болсын, басқасы болсын, КВН болсын. Андай істеп жатсың ба, ұнай ма, давай бас. Қолыңнан келмей жатса, көресің. Диплом оқыдың ғой, екі дипломың бар, магистратура бар, басқаң бар. Жұмыс істейсің пока көңілің деген нәрсені ұр деді. Содан кейін қолдау сол жағынан жақсы. А так былай үйге бір крупный бір 300 мың теңге шығар мен үшін бергенім. Былай вообще сұрамайды мені. Или біз араласпаймыз ба? Шынымен негізі сондай нәрсе. Қинамайды мені қатты. Өзің қандай телефонмен жүрсің? iPhone 7 Plus. Мынандай. Мен вообще телефонға қызықпаймын негізі. Менде бір қызық оқиға болған бір рет. Короче, бір қыз мен кішкене енді чуть-чуть сыралатып жүргенбіз ғой енді студент кезде сөйтіп. Бір қызбен бір жаққа кетіп бара жатырмын. Мас болып қалғанмын. Мен ана қыз бір екі шақ рет та көргенмін да. И ол бір КВН ойнайтын біледі, біздің универдің қызы еді. Оған қызық болып тұр да мен жүргенше, енді андай КВН ойнайды, елмай деп КВНщиктер ана үшін звезда, короче. Өзін жеп отырмын машинада, артын такси ұстап аламын, короче, бітті. Да, деп ше, бір болмайтын телефон енді қолым. Көреміз ғой енді, давай көрсеттіңдерші деп, анда первостардың бірдеңесін, өтірік пантауатсы, чересшір болып кетті ше. Машинадан түсіп, телефон жоғалып қалды. Жоғалып қалды. Бұрыстым шықып қалды, андай пантауатсы тамай қалды, іште, настроением жоқ үйтір ше, андай. Телефон жоқ, ема, идеялармен не деп сөйлесем. Сөйтіп, содан кейін кішкене қойдым, ема, вообще, телефонға деген бір қызығушылық жоқ екен менде. Вообще. Мынаны итом мен ана бір алдында шестойым болған, сол бұзылып қалған. Содан кейін осыны алғам, итом мынау дұрыс істемейді. Неге сұрадым, өйткені... Саған телефон алып берейін деп жатырмын деші. Алды, не үміттеніп қаласың ба? Енді сен қазір ақындап өзің жеке блогыңды жүргізіп жатсың, инстаграмда. Сен өзің блогермін деп санайсың ба? Блогермін деп санамаймын мен. Мен өзім чисто КВНщик деп білемін, жайдарманшы деп. Енді YouTube айналысасың ә, десе кішкене нормально да, блогерсің ба, вайн жүресің ба деген. Енді бір намыстанатын нәрсе емес қой негізі, бірақ ұнамайды ондай нәрсе. Блогерім деп есептемеймін, бірақ бір шабытым келген кезде бірдеңе түсіріп салып қоя саламын. Еще мен андай историям кейбір мен манастар біздің балалар біледі ғой енді салып жүрген кәдімгі инстаграм ақша табады. Мен андай түсіріп сала саламын ғой короче, қалайсың да бірдеңе деп ше, сөйтіп сала саламын да ана монтажсыз. Монтаж деген жоқ, аналар кәдімгі отырады ғой бірдеңе жасап, бірдеңе мен айтамын шынайы болсындаршы. Сондай нәрсе болды, сондықтан бір телефонға қызығушылық жоқ. Алло десем болды ғой. Мына жер мен чехол алып қойсам бачалар маға. Өзіңе қандай қасиетің ұнамайды? Мен тез ашуланшақпын негізі. Нервный адаммын, мен басым істемей қалады негізі. Мен ондай бір біздің қанымызда бар да ол үйдегі. Кейбіреу ойлады анда, ой, тош па, бір өтірік жындандай бірдеңе. Мен на самом деле ондай емес, мен шынымен миым істемей қалады кейде. Ана қолымдағы нәрсені лақтыра салып сондай бірдеңе, бір қызық әңгіме бар, ол бір біздің командаға ғана қызық болуы мүмкін. Бір рет осы астанада осы бір екі ай бұрын ба суши жеп маған бір бала жазады, короче, брат қалайсыңдар, қош келдіңдер, осындай осындай. Та мен суши істеп жатыр едім, реклама істеген екен, просто жіберейін от души деді та маған. Мен ыңғайсызданып тұрмын, брат, хотя бы салып берейін, ұят болады деп. Өзің қарайсың, брат, мен саған қазір жіберемін адресін айт деймін. Давай, давай дейді. Қарнымыз аштық, еркек адам қарны ашса сәл кеңкелесіп болады ғой негізі. Келеді біздің балалар тұр, бәрі блогерлер. Мен ол кезде бір сушимен контрактым бар, короче. Айына ақша алып отырмын мен, айтып азғантай болса да. Сосын мен салмауым керек та басқа нәрселер. Мен айттым балалар бәрі тұр, жігіттер түсіп бере салыңдаршы дедім да, мен салып салайын историяма, өзім түспей ақ қояйын хотя бы. Десем балалар андай ешқайсың жылайыншы жоқ та бүйтіп ше. Мен ол жерде адамдығым ұстап тұр да енді, ана адам ұстап жіберіп тұр, салып бере салайын хотя бы. Деп бүйтіп через не хочу істеп, мен никогда біреудің мысалы общак қалынған нәрсе болса мен тормозда тұрмын, давай давай бітіріп жайық деймін да. Ал олардан мен ондай подача күтпей қалдым да, типа бүйтіп жігіттер өйтіп не алмайық иә деп андай уже жаймен ана басым бүйтіп миым бүйте бастады да короче. Онда бізде түспей ақ қояйық, суши полный аламын да короче, мусорға тастай саламын ғой бас еткізіп ше. Е маған басын істеймін ғой малқымнан кет
бірдеңе деп кейін келесі болып қалып сөйтіп қайтадан шығардық жетісіп әлі күнге дейін айтады да маған манастар жедік қой сөйтіп кейін келесі деп сондай датаны ас қояйын әйтпесе біреуін беріп тұрамын просто сондай бір момент болып қалады резко жынданып жынды болып қалатынша сол нәрсе ұнамайды ну өзіңе кері әсерін тигізеді ғой негізі қанша клеткің кетеді мысалы да сол ғана ұнамайды қалған нормально өзі адаммен дұрыс сөйлесесің бір біреуге зиян тиген емес хоббиің бар ма хоббиім бар деп айтсам болады енді в основном сол волейбол бірдеңе қызығамын ойнап тұрамын баскетбол бірақ салмақ қосылғым қазір андай шаршап қала бересің да бүйтіп шарсылдап сонда PlayStation ойнап тұрамын особо бір мынандай дейтін хобби жоқ енді қызық лайфта көрдік неше түрлі қызық оқиғалар айттыңдар негізі айтылмаған енді біз енді осы жерде жүргеннен кейін бұл сұхбат қазір астанада жазылып жатыр жайдарман жай батыл өтеді енді қазір барлығымыз бір кешенде жатырмыз неше түрлі қызық оқиғалар естіп жатырмыз айтылмағаны қаншама зиянды әдеттер мен ба темекі шегемін өзімнің зиянды әдеттерім ба темекі шегемін иногда пиво ішіп тұрамын кім арақ ішпейді мен осыған мысалы мас болып келдім мас болып қалдым енді қазір вообще азайып кетті негізі ол зиян нәрсе ғой ол факт қой ол по любому ше бірақ енді ол жасырып мысалы өтірік істеп така мен мына жерде отырып алып жоқ мен вообще ішпеймін бұрын ішкен шығармын қазір темекіні бірдеңе қойдым деп тұрып ертең осыны көріп отқан бір адам мен темекі шегіп тұрғанымды көрсе айтады екі шөпсің мас киіп алған ба анау мынау сондықтан ештеңе жасырмауға тырысамын мен бірақ ол зиян ол конечно зиян понятно ғой бірақ тастау ойда бар ма иә азайтып жүрмін қазір салауатты өмір салтын ұстанайын деп жүрмін жаңа өмір бастап әйтпесе үйреніп кетсең жаман ертең по любому бір зиян тигізеді лучше жақындамау керек негізінде басың бос па басым бос иә қыз жоқ болғанда бұл андай көп сөйлеспеймін мен уже ше біраз болды негізі әйтеуір бүйтіп қалайсың деп қойып жүре бересің бірден андай жасың өскен сайын негізі андай қарақ болады екенсің әр нәрсеге ше жасың нешеде қазір жасым қазір 27 менің мен осы енді келесі жылға қарай үйленетін шығармын бір қызбен сөйлесіп жүрмін енді өте жақсы соған пландап отырмын енді может үйленеміз ба енді бұйырған нәрсе болады ғой если қатты ниеттеніп шынымен сен үйленгің келсе ол сен бірақпын ғой негізі просто менде қазір андай бірдеңе түсіріп жатыр бірдеңе кішкене қол байлап қалатын сияқты да үйлену деген сәл бүйтіп ұстақ болатын сияқты көрінеді да маған мен лично өзіме солай көрінеді может олай емес шығар может бір үйленіп көру керек деп вообще үйлену жалпы бар 28 жасында где то солай үйлену бір жылдан кейін бұйырса аманшылық болса директке қыздар көп жазады ма жоқ маған в основном балалар жазады не жазады қалай жағдай деп неге 69 минут білмеймін мен андай ойлағанмын по идее вообще инстаграм өйтіп әйтеуір бір подписчик бар ғой қазір статистикасына мен вообще ризамын негізі ше живой жинап алды да 45 мың ба 46 мың ба болды и басында ашқан кезімде енді вообще инстаграм ауыстырып жүре беремін негізі ше андай парольді ұмытып қаламын да басқасын ашып саламын короче сөйтіп осыны соңғы рет тоже біреуім бар еді әйтеуір адам құсап кішкене жиналып дұрыс болып қалып едім не істеп қалдым ұмытып қалдым паролін сол телефон бұзылғанда қалып кеткен ұмытып қаламын енді паролін сөйттім да осыны бұрынғы бір осы страницаны аша салдым андай типа 10 минут дейтіндер болады ғой андай бір ютуб каналдар сияқты типа сондай бірдеңеге келтіріп андай креативный болатын шығар деп сөйтіп қоя саламын 69 минут 59 минут деп мысалы ашайын десем бар екен ондай неге ұлдар жазады не сұрайды білмеймін андай брат бар ғой тура менің өзімнің айтып жүрген мысалы метис бірдеңе приколдар бір болады ғой шуткалар маған өзіме обратно жазып жүреді мен әңгімемін ғой өзімнің и так деймін мен оны білемін ғой иә көбісі бар қалай жағдай паразам барсың ба деп паразам сұрай салады короче мен ренжімеймін ондай нәрсеге потому что сөйтіп біреді мен негатив болмайтын вообще маған брат красавчик сондай нәрселер болатын хейт жазбайтын хейт жазбайтын сен бір күн бір жазып қалды маған паразам шығасың ба мен сені алып қоямын мен весіңе сеніп тұрсың ба деймін ба бірдеңе деді да кәдімгідей иә тупо жазып жіберді жынды ма мынау деймін да скрин жасап мынандай жынды пайда болыпты деп история сала салдым да бір 15 мыңдай ма адам көреді енді историямды өтірік айтпасам бір
200 ба директке келди го. Паразан барсың ба дейтін әңгіме ұшан. Значит, мен историясына салады екен, типа өсіп жамандық нәрсе жазсам, бұл мен историясына салады екен деп ойлайды да, сөйтіп жаза берді, короче. И сөйтіп қазір мән бермейтін болдым вообще. Бір екі рет көрдім ерегескендей вообще, уже шыдай алмай кеттім же. Бірдеңе әкеңді, шешеңді үйтейін, бүйтейін дейтіндер. Сен өзің қыздарға жазасың ба? Жоқ, жазбаймын негізі сөйтіп қатты. Иногда таныстарымыз болып қалса, бұрынғы таныстар болды енді универ кезінде оқып, кейін көрмей қалып, біраз уақыттан кейін қалайсың түсіріп жатырсыңдар ғой деген кезде былай сөйлесіп, өзім бір ізденіп, бір көтім қысып жазбаймын ешкімге. Жоқсың. Мектепте нешеге оқыдың? Мектепте жақсы оқыдым мен. Мамам мұғалім ғой енді. Мұғалім болды. Ұятта дұрыс оқымасаң. Жақсы оқыдым. Тыныш жүрдім, ровно жүрдім. Бір 4 пен 5-ке оқып шықтым. Нешінші адамнан болдың? Бар ғой, таяқ жеп қалған мен бір екі рет ше. Бір төртінші атаман ба болған шығармын, үш па. Бірінші атаман бізде Ұлан дейтін ба, Дулат дейтін ба, класстас бала болатын. Солар болды. Сосын... Вообщем, иногда жеңіп қоямын, иногда жеңіліп қаламын, короче. Сонда бір төртінші, бес, үш, төртті бермейтін, короче. Сондай болған. Соңғы рет қашан төбелестің? Соңғы рет... Балтар ғой деймін. Төбелескенде дейді, төбелескен жоқпын. Андай бір ағамның несі болды да. Төсек орны келді әйелінен. Біраз уақыттан келді. Семейне бір нелер болды, қиындықтар болды, біраз уақыттан келді. Сөйтіп бізде андай Жаркентте андай нәрсе бар. Бізде ұлтшылдар, қазақтар именно андай енді. Ұйғыр аудан тип. Иә, сондай нәрсе бар. Ұйғырға төбелесі бар, басқасы бар. Біз именно сондай да. И бір жерде не болып жатыр, жоқ біздің типа құдалық болып жатыр. И бір сырттың бір өскемендік ме екен білмеймін, үлкен жігіттер енді, үлкен кісілер байы былай қарап жатсаң. Кеп андай кішкентай біздің сестренкалар болсын, басқалар жүр, соларға қарап бүйтіп жүрмін. Баста жүр, мен айтамын, братан қой деймін да, енді жүрмін мына жаққа шығып, бізде қуаныш болып жатыр, араласпа. Мен ағам екеумізде всегда андай болды. Андай біреу сөйлесіп тұрады, біреуміз беріп қалғанбыз, короче. Сондай сәл шакализм бар да. Енді сөйтіп шықтық, мен айтып отырмын, мен ағама тіреліп отыр, ағама тек қоя сал деп отыр. Туған ағам мен досым сияқты да бірге жүре береміз. Сөйлесіп тұр, сол кезде ұрғам енді ағама бір артық сөйлеп қойды да, бірдеңе де ана мына пьяный базар қоя салатын шығар десем қоймайды, ұрмасаң тағы болмайды. Еще ана бізде сол админ қызды сол жердің шешесінен боқтаған 11 оқитын ба қыз, сондай енді соған боқтап жатыр да. Енді өзің ауылың қызы, темір қыз бала, бізде кішкене сондай нәрсе бар да. Сол жерде біраз пақылдатып жүргенбіз. Жақсы ұрдым бірақ ше. Мен өзімнің весіме сенемін негізі ше, былай батырлады да. Сол кезде болды, құдай сақтасын, енді ондай нәрсеге жылайтынан жақындағым келмейді. Мага, сені енді вайн түсіресің, сценарист, жайдарманшы, қандай қырыңнан танымаймыз? Қандай өнерің бар? Мен өнерім жоқ шығар негізі. Сальто секіре аламын. А, жоқ. Фортепианода ойнаймын дейді. Домбыра, гитара, нау. Әңгіме айтпай аламын, базар жоқ. Сондай нәрселер. Бір қатты бір ондай өнерім жоқ екен, мен соны кейде ойланамын да, мен неге ешнәрсеге қатыспағанмын деймін да. Бір болады ғой, бір балалар по-любому андай бір үндемей жүрген, күреске қатысқан болып шығады шығар, көтеріп алады бүйтіп ше. Ондай жоқ менде, ешнәрсе жоқ. 5 жылдан кейін өзіңді қалай көресің? 5 жылдан кейін. 5 жылдан кейін менде обязательно үй болады. Бұйырса. Мен негізі примерно біле болады ау деген нәрселерді мен сеземін ше. Үй болады, яғни үйленгем, бір екі балам, машина жоқ пока әлі. Машина жоқ. Өткенде көріп қойдым. 5 жылдан кейін бір большой киноның бір әйтеуір бір второстепенный рөлінде болсын болатын шығармыз, хотя бір нормально. Өздеріңдікі? Өзіміздікінде. Өзіміздікін бастаймын дегенше, может, бір нормально үлкен бір... Может, Ахан Сатаев па, енді білмейсің ғой, бір үлкен бір мықты режиссерлардың бірінің көзінде түсіп, может, главный рөлде, может, әйтеуір екінші рөлде көремін өзімді. Мен алып шыға аламын негізі, мен білемін оны ше. Любой нәрсені. Соған сенемін. Татуировкаң бар айтпақ сенің, иә? Иә, жастық шағым қателік. Алдырамын, иә. Алдырып тастаймын, бұйырса. Мен андай ғой, бір көктөбеде істеп жүрген, қынамен сурет салатын қыздар бар еді, ой, кейін салып беремін деп, іштері пысып отырады, мороженое беремін ғой мен оларға. Мороженое беремін, олар маған салып береді, сөйтіп қызығып жүрдім да, андай
жындының түрлі қонды қарап тұрсаң ше, қызығанда тупа барында дар жеткіз топ сезіламын ғой. Өкінем отырып, не ешін. Анан үйреніп бітеді кезін. Алып тен бірақ. Жақсы емес татуировка деген нәрсе, жоламындыр қызығатын нәрсе емес. Ауыртады ол үшін. Мага, YouTube-та кімдерді көресің, не көресің? YouTube-та в основном қазақша любой шоуды, проекттің бәрін қарап шығамын. Жігітше қарамаған нәрсем жоқ, подкаст болсын, басқасы болсын бәрін қараймын. Айтып бір керегімді ала алатын нәрселер бар да ішінде. Сол нәрсе, сосын киноның атрибуттарын көріп отырамын, и футбол қараймын, UFC қараймын, в основном сол екеуін. Футболдан қай командан жан көрсің? Футболдан Реал Мадридтің болельщигімін, біраздан бері, бір мектеп кезінен шығар. Сөйтіп қарайтын, негізі ойлайтын Роналдудың жанкүйер шығарым, мен бір болельщигі шығарым деп ше, ол болады ғой бір главный, бір адамды ғана жақсы көрсе, ол қаяққа кетеді, соның фанат болып кететін. Ондай емес екен. Реалдық екен, иә. Характер бар да ана команданың ше, любой жерден жұлып шығады ғой. Соның Реалдың болельщигі. Қазақстанда Қайраттың. Футбол матчтарға барасың ба арасында? Қазақстанда вот кейбіреуіне барамын мен. Асау былай ізденіп бармаймын өзім. База жоқ, андай сырттан командалар келсе барса, иә, сондай болса можно баруға. Бір рет барған мен Астана мен Қайрат ойнап отыр. Неде, Алматыда. Қайрат жеңіп қол база жоқ, 2-1 ма? Астана вратарын ұмытып қалдым, біреу сол футболкасын сұрап жүрмін. Эрич футболкасын сұрап отырмын да ана. Деп бермей қойды. Ача санаулы ма деп өз өзімнен тычық тығып жүрмін, тыңдамайды деп салар. Сыртқа шықты, біздің Қайрат жанкүйерлі бірдеңе лақтырып, әйтеп сондай бірдеңе. Ана эмоция кайф пайды стадиондағы ше, мен ойлаймын да енді өзіңнің кәдімгі шынымен кәдімгі ойын жібермей, атрибуттарын қарап жүрген игроктарыңды көрсең, ана кейде көретін біреу жүгіріп шығып кетеді ғой, құшақтап аласың, футболкасын сұрағанда жылақ болады. Түсіндің ба не үшін екенін? Иә, не үшін екенін көрдім. Мысалы обычно Эричтің өзі мысалы футболистер өтіп жатырды ғой жаныңнан бүйтіп. Футболист қой Қазақстанның ол, по-любому ол бекер жүрген жоқ қой жақта. Сол футболкасы алған болса, мен ол жерде басқаша чувство болатын еді менде. Мысалы Эрич мені құртты деп содан кейін сұрамайтын болдым. Жақсы. Кино. Қандай кино көруге кеңес бересің? Жалпы ма? Жалпы. Білмеймін, не ұнайды ма? Платформа деген. Испанский. Кино, испанский, иә. Сол киноны совет беремін. Сосын білмеймін маған енді көбісін, маған Джокер ұнайды. Актерский ойнағаны. Иә, соңғы, который Хоакин Феникс ойнайды. Соны совет беремін. Көріп тұрған шығар көбісі в основном. Мен андай бір прямо ізденіп бір кино қарамайды. Анандай актерларың бар ма? Осы сол актер, мысалы Хоакин Феникс секілді осы актердің шыққан туындысын көргім керек деген. Ондай Джонни Депптің көргім келеді мен негізі. Любой түскен киносын несін харизмасы байқарап жүр. Любой рөлде жыртады ғой негізі. Мықты актер ғой. Леонардо Ди Каприо мысалға ше. Солардікін қараймын, а бірақ андай актерский состав мен андай в основном киноның бір қалай ойнағандығы енді по-любому қарайсың ғой. Кино үшін неше түрлі жертвалар баратындар да. Мысалы, иә, 20 кг тастап тастайды бір айда. А сол үшін психологқа барып дайындалады. Мысалы, сондай нәрсе, сондай жертва жасап береді да кинода мә деп ше. Сонда ана мысалы Хоакин Феникс мысалы салмақ тастаған ғой, қанша килограмм тастаған. Сондай нәрсе болған. Мен ол актердан сол Гладиаторда есімде бір баяғыда жас кезінде түскені. Одан кейін осыны ойнап шыққаны маған қатты. Екеуі екі түрлі ғой. Иә, андай не деген беру ананы. Кейін интервьюінде қарасаң, қандай жылайтын кейбір жерінде жалғыз қалдырады оны ше. Өз өзінен ұрсады, боқтап қоятын кездері болған. Қарасаң, солмен өмір сүреді де сондай рөлмен. Сондай нәрсе үшін жақсы көремін актерлардың жалпы. Қазақстанның актерлары бар ма мысалға? Сен үшін қазақстандық топ актер? Деген топ көп қой, бірақ енді андай маған Берік Айтжанов ұнайды. Не ғой, кәдімгі еркек қой, любой жерде бүйте береді андай четко ойнап шығады рөлдерін. Бірақ бір мынандай қиын рөлді алып шығыпты деген мен актер көрмеппін, ол актерлардың қателігі емес, ол сценаристер мен режиссерлардың қателігі шығар, может білмейсің ғой енді. Біз әйтеуір бірдеңе осы Америкамен салыстырамыз ғой, Америка бірдеңе мыналар бүйтіпватты. Ол дәрежеге жету әлі біраз уақыт қой, әйтеуір келатыр ғой енді бүйтіп. Сондай бір жертва жасайтын рөлдер бар. Сен Азамат Сатыбалды ойнады, аға ғой енді үлкен кісі ғой по-любому. Мұқағали Мақатаевтың 4 сериясын киносын ойнап шықты мысалы. Сол кезде де сондай бір жертвалар жасаған, салмақ тастау болған, жаңағы бірдеңесі болған. Сол нәрсе үшін жақсы көрдім да, хотя ұқсамайды ғой кинода ол кісіге, бірақ ойнатқаны андай тәкаппарлығын береді ғой Мұқағали Мақатаевтың. Сол нәрсесі ұнайды да.
Сонда мен андай жертва жасап, рольге кирип, берип бирдеңесин айтып кыйналып барып түшкөн нерсени жакшы көрөм да, чем андай көп койгон андай кинолор, типа второстепенный. Я бит ашин түшө салат, просто сол актёр, сол образ мен башка кинодо да көрө бересин да. Эн мен бир ондай бир кинокритик бирдеңе эмес, мен по факту көрөрмен ретинде өз моюмда айтып атам да, эртең та дурус түшүнбөй калдым. Жайдарман көрөсүң ба? Жайдарман моюндарды көрөсүң ба? Бирок рет көрөм чыккан кезинде. Бирок рет көрөм. Жайдарманды кимдерди карап өстүң? Назар аударды го, аралас, улуттук курама. Сол вакыттарда КВН бир катты жүрдү го энди, я. 2010 мен 2015 арасында. Сол вакыттарда карагым. И даже мен негизи мен КВН университетке кеп билдим менше. Бай. Даже андай бурун телевизордан көзтүмөсүн бирдеңе көрөсүң го, особо катты мен бермейтин. 11-ші қасты мен 2013-те оқы жүрмін, 2013-те хатя назар аудар кәмір жыртып атқан ба, чемпион болған жылдар, мен сол кезде білмейм екен, сонда екенде бар екен. Мен команда мектептің атынан көйін ойнандар, бірден ешерден, деп әйтір, сонда бірден, мұғалімдер дайынды, психологтар дайынды, бір бөлі құп кетеді, мектепте завучтар дайынды салады, сол кезде бүйтіп тұрмында енді андай, я ойнай қапай бірден деп, андай активно сөйлеп тұрған ғой, маған жаңа нәрсе болды да осы сахнаға шығу, апай. Мына тұрсыңның уже сенің, мына тұрсыңның уже КВН деді, короче, мына тұрсың уже КВН деп, андай мотивация желіп жүреді арттан. Сөйтіп бір қыз айтады, давай команданың аты назар аудар болсын деді да. Давай дерзко қуда қоямын да, мен білмеймін ғой команда бар екен. Сөйтіп кейін қарасам, назар аудар деген кәдімгі вышкан чемпионы лицолар бар екен. Мен кейін енді универге түстік, қарадық, сөйтіп, сондай нәрсе болған. Содан кейін барып білдіңдер ма? Иә, мен өзім лично білдім, аналарды біліп жүрген ғой баяғыдан. Сондай назар аудар деген команда болам. Мага, егер мүмкіндік болса, өзіңде түріңді бір нәрсені өзгертуге, өзгертетін едің? Ағара болатын менше. Болды сол. Тем более мен андай любой нәрсені риск өткенде осыдан бір 10 күн бұрын ба, неге барын чистка лица дегенге барып көрдім да. Өзім іздендім да, короче. Сөйтіп жасатайыншы дедім, енді күшті ғой деп. Сон бардым, андай күшті ғып істеп беріп отыр, ауыртып темірмен бірдеңе алады ғой, бетіне маска жасайды, андай бірдеңелер қудыртып ше. Күшті болып жатыр да, сөйтіп айтты маған, андай күтініңіз, типа анан көп суыққа шығуға болмайды бірдеңе деп айтты да. Сон давай деймін да, далаға шығып андай темекі шекпеймін ғой, зато андай зиян тигізбейсің деп ше. Бір сағат па екі сағат па жүрдім, ертесіне съемкаға кетеміз, ұмытып кеткенмін, давай съемкаға барамын, бір бірдеңелер жазып бер, типа осыны жағыңыз, бірдеңе күшті болады қожаңыз деп, давай деп жүрдім. Бірінші күн барып күн суық кетті өткенде ше, еще жаңбыр жауып кетеді, артында звукты ұстап тұру керек, жаңбыр періп тұр, газельдің артында тұрмын ғой, түнде үште ма екіде түсіріп жатырмыз. Суық пері жатыр ғой бетіме, короче. Еще андай резко күндіз күннің астында бірдеңеге түсіп қаламын. Балаларға айта алмайсың ғой. Балалар енді айтпай чисткасы деттім деп тұрмайсың ғой, жаның шығарады ол жерде. Сөйтіп наяғым бәрі полный күйіп кетті да, бычтым шығып ше. Баяғыда бір құртып алғам, бір Қытайға жақын ғой бізде, андай переходной возрастта не угры шығып кетеді ғой. Ол енді кешірімді нәрсе ғой негізі. Мен соған ұялып Қытайдан бір дәрі алып аламын ғой, оқымай ше, короче мынау кетіреді, Қытайлар ой деп ұйықтатып жібереді ғой. Алдырып алып андай банядан шығып жыртылып жағып жүрмін ғой, өйтіп ше жағып тұрып бетім датовомный бар ғой, құдай тұр ғой, жанып кетті ғой ше. Шыдаймын ғой соның өзінде, зато кетеді деп ше, андай бүйтіп сөйттім да ананың бәрін дақ қылып алдым полный. Содан кейін сондай риск қарайып кетемін, сөйтіп кетемін, өзім қарамын ғой, мен ешқандай бір реніш жоқ, енді алланың бір жаратылысы ғой, бірақ өзгерді десе аппақ болып бір 15 килограмм лақтырып тастап андай четкий болып алатын едім ше, бар ғой, оның бәрі өз қолыңда ғой, неге істеймін десең ше, значит жүрегім қатты қабылдамай тұр да ол нәрсені. Кітап оқисың ба? Кітап біраз болды оқымағалы, шынымды айтайын бір 5-6 жылдан асты. Негізі оқыр? Иә. Андай басынан пьесалар бірдеңелер оқитын. Андай кімнің аты кім еді ана? Той, ұмытып қалғам. Бейімбет майлиннің бір оқиғасы бар ғой. Құсадан өлген қыз жайлы бір қазақша, сол қазақтың баласында болған, сондай басын сол кездердің бәрін оқысаң сондай ғой. Сон бізде мамам ағасы болатын марқұм, ауылда әкім кісі, әкім болды, тарихтан сабақ береді. Сол кісі бізді всегда алып кететін үйіне, баняға түсіреді, бізді апарып ше, кәдімгі сөйтеді де бос уақытпен жүрме дейді да, кітап беріп қояды, оқығаныңды қарап отырады,
оқыта бер 3-4 сағат мен кейде жыным келіп кететінмін. Не үшін? Зачем? Не керек маған деп ше. Сонан Абайдың 4 томдық кітаптары бар, соның 2-ші томын қара сөзін алып келеді, оқы, маны кішкене үйрен, ертең бір жаққа шыққанда сөйлейтін, енді өзіңе де приятно ғой дейді кішкене. Сөзге шорқақ болма деп. Үстеп үйрететін. Сол кездерде оқитын, сол кездерде. Иә, соның арқасы айтыр енді бір. Жыртып атқан шешен емеспіз, бірақ өзінің бір пайдасын береді де. Оның кісінде сценарий жазатын кезде де мысалы мен оқымағам, сценарий жазу бірдеңе деген нәрсе айтып бір күлкілі әзілді жерлерін бірдеңе жазуға болады ғой, көбінен жүргеннен. Бірақ ана структурасын құру бірдеңе дегенге бастан көп автор жігіттер Қазақстанда көп қой негізі. Сұрасаң, кітап оқы дейді де бастан. Сен кітап оқып отқанда сен ана визуально көресің деп үйретеді де. Сонда енді дальнейшем сценарий жазғысы келетін, осы медиа саласына қызығатын жігіттер бар ғой, көбіміз қыздар да бар. Кітап оқыған дұрыс негізі. Мен де енді бір жыртып оқып жатырмын демеймін, бірақ өзіме керектіні оқығанмын. Орысша бірдеңе кітаптар оқыған жоқпын. Чисто қазақша шандай. Бұрынғы тарих қой қазақтардың. Қыздарын бір болыс болу үшін беріп жүрген бірдеңе, құсадан бәрі бақытты біткен роман жоқ қой қазақта. Жазушылардың арасында қарап тұрсаң ше. Мага, кредит бар ма басында? Кредит жоқ. Аллаға шүкір. Кредит жоқ. Енді былай-былай бір майда шүйде қарыздарым бір өзім былай балаларда былай-былай маған кредит шықпайды ғой баяғыда бұзғанда соған қуанамын негізі ше и что ана ақшалай маған бір каспи рет дейтін ба бірдеңе бар ғой соны бір дос бар екенімізге әйтеуір оқу бітірдік қой 4-ші курс нұрсұлтан тойшы нұрсұлтан деген досым бар менің сол екеуміз короче ол шымкентский болады ана не маған неқақты жұмысқа кіріп алып кетті е нормально деп ше сөйтіп екеуміз көктөбеге жұмысқа кіріп алдым сөйтіп нормально не жұмыс істейсің бір монтеверде деген не бар типа кішігірім фастфуд бар сол жерде мороженое сатып бересің кофе істеп бересің әйтеуір сол заказдарыңды тұрасың сол жақта істедік екеуміз и маған деп нормально уже официально кіріп қойдық та жұмысқа маған нормально киініп алайық та там деп ақша жоқ қой деп жатырмын да каспирет ашайық та деді да енді шығып жатыр ғой давай давай деп мен алмаймын дедім өзің ала бер дедім бірге алайық та бірге жұмысқа кірдік там деп давай давай деп ашып аламыз ғой екеуміз 50,000-нан ба аламын бар киініп алайық бірдеңе деп плотно киініп тастаймыз да короче давай төлемей ақ қоя саламыз дейді да короче давай давай деп жүріп көніп қалып жүре бергенбіз енді өзімде басым жоқ төлегім келмеген ғой енді значит сөйтіп жүрдік звондайды анау үйге қарақаттар келіп жатыр ғой андай ше сөйтіп сондай нәрсе болды кейін төлеп тастады ғой енді бәрі по любому төлетеді ғой содан кейін черный списокке кіріп кеткенбіз ғой бірдеңе солай бұйырып тұрған ғой әйтпесе ақша керек болып жатса бір кредит алып қоясың бірдеңе қылып қоясың деген сияқты өмірімде ақшалай кредит алып көрмегенмін вообще бала кезіңде кім болуды армандадың мен негізі әдебиет таңдағанмын мен журналист болғым келетін қатты мен до этого негізі мектепте былай бар кішкене арабша оқытады бірдеңе біздің атамыз сондай үлкен имам кісі әлі бар аллаға шүкір сол арабша оқытқан мен 1-класстан почти 11-класқа дейін мектепте хамса деген сол жер хамса сифр сол жерде оқытқан енді прям бір енді бір медресе емес бір не емес бірақ ауылдың ұстаздары әйтеуір келеді жан жақтан келеді ауданнан келеді солардан оқып жүрдік и мен жарыстарға баратын сондай арабша нұрмұбаракқа түсіретін болады мен сол кезде андай кішкене бір жақ мұғалім да мамалар жақ в основном болды ғой енді өзіңе керектіні алдың деді да дін жағынан әйтеуір өзіңе керек нәрсені білесің давай енді басқа жағынан көр деген нәрсе мен әдебиет таңдап жүремін типа журналист боламын осындай деп сөйтіп жүрдім да врач керек екен ғой біздің үйге үйдегілердің айтуы бойынша сөйтемін да екі ай қалған да ентіға соңғы енді 125 балдық біздің уақытта болды ма сондай болды ғой биологияны таңдадым сөйтіп тупо биотехнология деген мамандыққа түсіп алдым білмеймін не мамандық екенін атуға түсіп алдым иә бірақ қазір оказывается мен шынымен қазір сол биотехнология деген мамандық дамып жатыр екен да қазақстанда өткенде көріп қалдым и сөйттім қазір диплом бәрінде бар деді үйдегілер магистратураны оқыдым и пищевая безопасность сэсқа кіре аламын больницаға кіре аламын сондай жұмыстармен болады сөйтіп жүрдім негізі журналист болғым келген сөйтіп кейін мына жақта медиаға қарай квнге қарай кеттің енді ол да істеп жүргенің ол да журналистикадан қатты алыс емес иә иә көп нәрсеге возможность береді ғой жайдарман квн деген нәрсе ше әйтеуір халықтың арасында сөйлесең де әзілдессең де ойыңды жеткізе аласың сол жағынан көмегін береді көп квнщиктер баяғыда енді бізден үлкен квнщиктер болсын басқасы болсын мен маусым ашар кезінде көретін типа
Иснадан проект сұрап бірдеңе сұрайды да типа анда. Иснадан істейміз енді, чемпион болды не. Е, дальше білесің өз, не істейсің басқа. Барсай проект ашса саған ашып бермейді ғой, мысалы ана бір бір әңгіме естіп қалдым мен бір тоже мықты жайды. Абдинур ма, сол кісі айтты ғой, по-моему. Камызяки чемпион болғаннан кейін дейді. Типа ана однажды в России дейді ма істейтін кезінде қарыз алған деп ше, қарыз алып полный істеген, осыны-осыны істеген. Сөйтіп рисковать етті. Қазір мысалы мықты мынандай проекттің адамдары ғой. $15,000, $20,000 гонорарлар мысалға да. Сөйтіп-сөйтіп болады деп ойлаймын да мен негізі. Саған біреу бірдеңе дайындап беруге не обязательно, по идее. Өзің қозғалуың керек сияқтысың да. Сияқтысың емес, сондай ғой по факту. Сенің басты мотивацияң қандай? Жалпы ма? Иә. Ба, мотивация. Үйдегілерге сөз келмесе деймін мен ше, үйдегілер мен мақтанса, қазір шүкір болады, жігітше ауылға барсам да, Жаркентте жүресің, үлкен ғой, сол аудан. Көргенде бір ағам мен жүрген суретке де, бір атқа суретке түсіп қаламын, бірдеңе. И андай приятно да, батяға да айтады, балам кино түсір екен ғой, бірдеңе. Солар менімен мақтанса болды да. Олардан ештеңе керек емес па, мен оларға ақша бірдеңе мұқтаж емес, мен оларға мұқтажмын ғой әлі күнге дейін. Соларға хотя бы сөз тигізбесем, солар менімен мақтанса, ей ұлың әйтеуір бірдеңе болыпты, ей ұлың сотталып кетті, болмаса ұлың біреуді ұрып қойыпты деген сөзден қарағанда ұлың киноға түсір екен ғой деген сөз оларға әлдеқайда жақсы ғой. Сол мотивациям сол. Тем более ұялып беретін шығар деп отырмын мен. Мойындарына мініп аласың мен негізі. Осындай негізі сондай. Мен негізі өте қияли адаммын ғой, брат. Мен не только мен жалпы бәрі сондай сияқты. Қатты қиялмын да. Олимпиадан чемпион бола саламын мен мысалға жатып, например, да, қастерлі алашымның деп өлең оқып қоямын ше. Сондай оқып қоя саламын, соғыс тоқтата саламын мысалға ше. Сондай нәрселер, футболдан бірдеңе оқып кете саламын деп бір негізі адам көп қиялдаумен жынданып кетеді ғой негізі адам. Сондай вообще негізі қатты қиялмын ше. Ұйықтар алдында қандай тақырыпты ойланасың? Ертеңгі күнімді ойлап отырамын мен. Жоспар жасайсың ба? Иә. Мен бірінші очередь киімімді дайындап қоямын. Күніге прям өтіктеп бәрін ровно қойып, аяқ киімді жанына қойып жатамын да. Балалар бәрі біледі оны біздің ше. Қойып қоямын, душқа түсіп аламын, телефонымды зарядке қоямын, наушнигімді саламын да. Жатып ертеңге не істейтінімді пландаймын. Ертең анай қорма, бүйтем деймін да. Сосын шамалы музыка тыңдаймын. Сосын қиял кетті ғой, короче. Үй салып тастаймын да, мысалы. Сондай нәрселер. Мен бір үйден таршылық көрген адам сияқты әңгіме сотындай қайсыз ба? Жоқ, мотивация сол болып тұр менде просто. Иә, ұялу, бірдеңе өлтіріл, бірдеңе қылу керек. Потому что біздің үйдегілерді айтатын, баяғыда Алматыға көшіп кетті. Мынаны соттық жер беріп тұрды ғой мынандай ақшаға деп ше. Кім алған соны мен бүкіл туысқандарымызды айтады соны. Ешкім алмаған, әйтпесе бәрі берген екен да оларға. Сондай нәрсе айтады, сол айтады, үйдегілерді айтады, әйтеуір ертең сестренкаң бар оқитын, бала шағаң бар оқиды ертең по-любому. Қалаған дұрыс деп, иә, алып қой деп. Сондай нәрселер. Маган, иә. Байгайстың бір серияның түсіру тарихын айтып бере аласыз ба? Мысалға, қалай түсіріледі, сценарий кім жазады? Андай бізде жалғас примерно линиясын құрып келеді. Примерно осындай болады, басы осы ортасын. И біз ішін үшеуміз отырып тычкалатып, шутка жазып, тық-тық-тық. Басында бізде дата андай болатын. Азанда бастаймыз, 9:00 мотор, сағат 2-3-те бітіріп жаймыз. Үстеміз де 5-ке дейін монтаждап сала салатынбыз. 5:32 болсын бәрі сөйтті. И бір күнде түсіріп тастаймыз, пародия маған кайф негізі ше. Ыңғайлы да, қиналмайсың ше. Тарс-тарс-тарс түсіресің, өзің импровизация тығып жүресің сол жерде ше. Любой нәрсе өзің проектің өзің білесің ғой. Маған күлкілі болды өзім, значит, ондай нәрсе біреудің де басынан өтті деп. Бір күнде түсіріп тастаймыз. И мен андай адаммен сөйлесе аламын ше негізі. Андай локация болсын, басқасын бесплатно сөйлесем желательно енді кейбір жерлерде. Ассалаумағалейкум, осындай алғысымызды білдіреміз, брат, осындай. Давай. Мен сондай полный не табу жағы, жаңағы локация табу, актер, актриса табу бәрін мен аламын. Жалғас полный линия, сол структурасын бәрін құруға кетеді. Бага полный реквизит табады. Газель, өзіміздің газель бар. Газельмен полный қалып кетеді. Газель өзінікі ғой? Иә, Бағжанның өзінікі ғой. Сол үшеуміз үш жақтан жұмысқа кетіп қаламыз. Ақжол полный камера бәрін реттейді.
төртөбүз баарыбыз патарлатып туруп тем бир күндө. Яндай бир кырылып калуу, ондай иштеңе болот да. Балаларды бир сөз менен сыйпатташ. Бага. Бага. Ак көңүл негиз. Өтө ак көңүл. Жалгас бир сөз менен. Жалгас непонятный адам. Сүйтип айтайын. Вообще түсініксіз адам, бірақ Ақжол. Ол ар жағын ойлап тұратын адам. Ақжол еңбек қорғы біздің. Кәдімгіше. Команда үшін ол бәріне дайыншы. Ақжолды көбісі білмейді де шығар. Ақжолды көбісі білмейді. Фотосын шығарып қоямын қазір. Ол мысалы біз клип түсірдік қой, бізде бәрі бар деген. Трек жазып басқа, бізде ақша жоқ болып қалады. Сол өзінің бизнесі бар да, енді әйел бала-шағасы бар, Ақжолдың бай. Бизнесі бар, әйтеуір бірдеңе қылып тапқан ақшасын алып, сол проектке құяды да. Бізде ақша жоқ екен біледі ғой, енді бірге өстік қой бәрі. Енді әйел бала-шағасы бар, кішкене бизнесі бар, домалатып отыр, үйленгеннен кейін берекелі да. И сондай ақшасын өзі салады. Мага. Иә. Иә. Көтің қышы ма? Сен өзіңді бір сөзбен. Өзімді ма? Өзім адаммен араласа аламын мен негізі, сол ақ көңілділік қосады. Коммуникация. Иә, коммуникация. Коммуникабельный момент. Коммуникация ма, сондай ғой онда. Иә. Сондай нәрселер. Қазір неше пайызға бақыттысың? 100. Всегда 100% бақытты боламын мен. Мә, ана кезде бүйтуім керек еді деген өкініш менде никогда болмайды. Знаешь, солай болу керек болған. Солай енді солай болу керек болған деп енді бет алды не болса соны істеп кете бермейсің ғой. Бірақ бір арттан бір өкініш, бір ондай нәрсе жоқ. 100% бақыттымын. Енді дәлелім де сондай нәрсе. Ұстанымым да сондай нәрсе. Достар, әдеттегідей сұхбаттың соңында конкурс. Конкурстың шарттары оп-оңай. Бүкіл YouTube арнасына тіркелесіздер. Осы видеоға лайк басасыздар, комментарий жазасыздар. Комментарияға қандай сұраққа жауап екенін қазір Мага түсіндіреді. Мен сұрақ қоямын, біздің ByGuys каналына кіру үшін неге дайынсың? Командаға кіру үшін. Біздің командаға кіру үшін қандай жертваға дайынсың? Осы сұрақ. Біздің официальный канал бар ғой ByGuys, сонымен жазамыз осы бөкейдің астына. Осы видеоның астында комментарияда ByGuys-тың ресми каналынан, парақшасынан сұрақ қойылған. Соған жауап бересіздер. Менің сұрағым болады, ByGuys каналына кіру үшін қандай нәрселерге дайынсың деймін. Соның ішінен маған ұнаған жауапқа өзімнің атымнан бір көп емес бір 5000 теңге атайын. 5000 теңге. 5000 теңге менің атымнан өзім жазамын, мына сұрақ маған ұнады деп жаңасына. Дәл қазір сұрақ каналда кіріңіздер, көріңіздер. Сіздермен бірге болған Бөке YouTube арнасы Мага, Мағжан. Негізі шын аты Мағжан. Мағжан. Бәрі Мага дейді де? Да. Мага деп айтады. Бүйтіп мынандай білесің ба? Футболист бар ғой сізде. Абымең. Абымаян келмай. Сіздермен бірге болған ByGuys Мага. Осы видеоны көргендеріңізге көп-көп рахмет. Давайте. Рахмет, брат. Ұнады маған.